Nuralısız, olay olsa, anna, Ramazan ayı imanımızı arttırıp, bulay etkanda, burungu istegen künelerimizde kayıtbaş üçün, bayağı jartas, sol jartas bop kalmaş üçün, özü Ramazan'nın, bulay etkanda, kündürün, jene tündürün, her bir uaktarın, sätterin adam balası kalay bağalau kerek, jene kanday josparlar kuru kerek osayda. Көп Құран оқу ма, садақа беру ма, әлде жағдай ұйықтау ма, сіз өзіңіз қазіргі таңда білесіз ғой, көп адамдар жаңағы Рамазан оразасы жылдам отсын деп әлеуметтік желіде отырады. Болмаса біреулер жаңағы уақытын тез өсіріп ұйықтап қалады. Айтып жаңағы күндізін ұйқымен, түнгісін әлеуметтік желімен өткізетіндер бар. Соларға қандай кеңес берер едіңіз? Менің айтатыным, мен өзімнен бастайтын болатын болсам, мен өзім үйде жоспар құрам, арнайы параққа құрып қабырғаға іліп қоям. Рамазанның 30 күнінде 30 адамға садақа беру. Машалла. 30 күнде сол 30 адамға садақа беру. Ол садақаны қалай бергізем? Мен үйімде мынандай садақа жәшігі бар. Соған балама, ұлыма, қызыма садақа тастап тұрыңдар деп әр қайсысына күніге жаңағы тиын беріп тұрамын. Сонда оларды садақаға үйрету біріншіден. Екіншіден Рамазанның мына ата бабамыз кезінде мақта дайындалатын, білесіз, талқан түйіп, тарысын, майын барлығын осы Рамазанның уақытысында дайындайтын. Ал бізге өкінішке орай сондай дайындықтарды қазір тастап қойғанбыз. Қараңыз, Рамазанға арнайы дастархан дайындау және Рамазанның сәресінде бала шағаменен балиғат жасына толған бала шағаңмен бірге оянып, солармен бірге олар ораза тұтпаса да, соларға бірге көрсету, қызықтыру. Бұрын аталарымыздың, әжелеріміздің қасына сәресі ішуге тұратынбыз. Бір кішкене құрмадан, талқаннан жесек пе? Атам қазақ не дейді? Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Міне біздің иманды болып жүруіміз солардың көрсетіп кеткен өнегесінен, солардың көрсетіп кеткен жоспарынан. Ол бір. Сосын кейін осы Рамазан айында Құран айы болғаннан кейін Құран оқи алмайтын іні қарындастарға айтатыным, осы айда Құранды үйрену өте оңайға соғады. Өйткені Құран Алла Тағаланың тарапынан түскен. Алланың тарапынан түскен Құран сіздің жүрегіңізге де түседі осы айда. Сондықтан Құран оқи алмайтын бауырларымызға айтатыным, 29-ақ әріп соны осы айда үйреніп Құранға түсіп кетуіне үлкен бір мүмкіншілік. Екінші, осы отырған үшеуміз Құран оқи аламыз. Күніне кем дегенде бір парадан Құран оқып отыру, сонда 30 күнде сіз бір Құранды хатым қыласыз. Бұл ең аз деген мөлшері, ең аз. Мен өзім жұртқа ғибрат ретінде айтайын, Рамазанда 3 рет хатым түсірем, әйелім 1 рет түсіреді. Осы хатымның да жоспардың ішіне хатымды да құрып қою. Мен Рамазан айында 30 күнде 30 пара Құранды оқып бітіремін деген сияқты. Ол тарауихты есептемегенде, қараңыз. Сондықтан да біріншіден талдап айтатын болсақ, балашағаны сәресіге оятып, балашағаны садаға беруге үйрету, одан кейін өзіңіз Құранды күніге хатым түсіріп отыру, садаға беру, көшедегі міскіндерге садақа жасау және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Әддәллу аляль хайри кафаили", жақсылыққа жол сілтеуші адам соны істегендей сауап алады дейді. Сондықтан көшеде ауыз ашайын деп отырған адамдарға, мешітте ауыз ашайын деп отырған адамдарға жаңа сыйлық үлестіру. Мысалы үшін Мысырда, Мысырда, Египетте мен таңғаламын, Рамазан айы келген кезде бізде жаңа жылда көшені қалай әшекейлейді, ол жақта дәл солай әшекейлеп тастайды, қараңыз. Сөйтеді да, олардың жүре алмайтын, мешітте көрмейтін қарттары мешіттің аузында бір тостаққа құрма салып алып отырады. Неге десең, мешіттің имамымен келісіп қойған, мен осы Рамазан бойы ауыз ашқандарға, есіктен кіргендерге екі құрмадан беріп отырайын дейді. Рамазанның кезінде ол кісіні көрмейсіз. Ал енді жүре алмайтын коляскедегі адамдар жаңағы азаншының микрофон түбінде отырады. Ол да айтады: "Таң намазының азанын мен айтамын" дейді. Екінші жүре алмайтын кісі келеді да, бесіндікі мен айтамын, асырдікі мен айтамын. Бес адам бөлісіп алады. Неге? Рамазанның кезінде мен қасиетті айда азан айтып шығайыншы дейді, қараңыз. Ал сізбенен бізде осындай Рамазанның қадір қасиетін түсіну бар ма? Қараңыз. Ол не? Олардың мақсаты не? Рамазанның қасиетін біледі олар. Рамазанның кезінде азғандай сауаптың өзі еселенетіндігін біледі. Сондықтан да айтайын дегенім, Рамазанда, әсіресе Рамазанның айтында балаларға сыйлық әперуді де жоспарлау керек. Мысалы үшін жаңа жылды біз қалай күтетін едік бала күнімізде? Ол біздің мейрам болмаса да. Ал енді сізбенен біздің баламызда екі айт келе жатқанда, құрбан айт келе жатыр,
Менин акем Курбан айттан маган велосипед аперем деди. А Курбан айт келе жатыр. Менин акем маган куржак аперем деп, сиздин кызыңыз, сиздин улуңуз сондай кубанатындай болуу керек. Сондуктан осы бала чагага да осы Рамазандын айтында аларга да сыйлык жасауды жоспарга киргизип коюу керек иншалла. Машалла. Нуреке жакшы айттыңыз, анау казакта сөз бар. Бирөөдүн каңсыгы бирөөгө таңсык дегенде, кезинде орустарда калган мереке жадай сыйлык менен элди күттүрөтүн болсо, биз касиетти Рамазан айы, мисалга руханий тазарып, кемелдикке жететин айда балаларыбызды жана руханий да тарбиялоо керек, аларды болотун материалдык да куантып, аларга булай айтканда сол Рамазанды асыга күтөтүндөй кылып жүрөктөрүнө енгизген. Энди осу такырыпты корто айтсак